Петропавлдағы масла отдел серіктестігі жыл соңына дейін ультрапастерленген сүт өндірісін іске қоспақ. Жаңа желінің іске қосылуымен кәсіпорынның жылдық қуаттылығы 88 мыңнан 120 мың тоннаға дейін артады. Әрі қосымша 100-ге жуық жаңа жұмыс орны пайда болады. Бүгін аймақ басшысы Құмар Ақсақалов аталған зауытқа барып, жұмыс барысымен танысты. Петропавлдағы масла отдел серіктестігі өз жұмысын сонау 2004 жыл бастаған болатын. Қазір ол өңірімізде сүт өнімдерін шығаратын ірі кәсіпорындардың бірі. Алғашында тәулігіне 60 тонна сүт өңдесе, қазіргі тәуліктік қуаты 520 тонна. Мұнда сүт қана емес, одан айран, ірімшік, май, жалпы 70 түрлі тауар жасалады. Мы выпускаем и молочные продукты, и молокосодержащие, потому что сейчас начинается зимний период времени, и приемка молока снижается. Сейчас молоко мы принимаем где-то 110-140 тонн. А чтобы задействовать мощность, мы выпускаем вот молокосодержащие продукты, вот Милково. Жалпы масла отдел серіктестігінде 2018 жылдан бері жаңғырту жұмыстары қарқынды жүргізіліп келеді. Бұл шаруаның арқасында кәсіпорын үш жаңа қондырғымен толығыпты. Ал 90 айында зауыт ультрапастерленген сүт өндірісін іске қоспақ. Оның тәуліктік қуаттылығы 32 мың тонна болады. Бұл қосымша желінің арқасында 8 жаңа өнім түрі нарыққа шығады. Масла отдел атты зауытында 4-8 миллиард теңгеге инвестиция тартылды. Модернизацияға 85 жаңа жұмыс орны ашылатын болады. Қуаттылығы 88 мыңнан 120 мың тоннаға дейін жететін болады. Әзірге масла отдел компаниясы тауарларын тек Қазақстан бойынша саудалайды. Алдағы уақытта шетел нарығына шықпақ ниетте. Осы орайда айта кетейік, бүгінде облыста сүт өңдеу зауыттары шикізатпен 91%-ға қамтамасыз етілген. 9 айдың қорытындылары бойынша облыста 497 мың тонна сүт өндірген. Жылдың аяғына дейін 600 мың тонна сүт шығарылатын болады. Әрине, жыл сайын сүттің көлемі өседі. Естеріңізге сала кетейік, бүгінде өңірде 12 ферма тұрғызылуда. Жаңа кәсіпорындардың арқасында өлкеде сүт өндірісі тағы 30 мың тоннаға өспек. Сөйтіп, сүт зауыттары шикізатпен 94%-ға қамтамасыз етіледі. Тағы өңірде жылына 600 тонна ірімшік өндіріледі. Өңірде бұл жөнінен қамту көрсеткіші 31%-ды құрайды. Молочный союз атты зауытында ең біріншіден ірімшік жасайтын желісі қойылатын болады заманауи. Өйткені біздің облыстық тұрғындардың қажеттілігі тек қана 31%-ке ғана қамтамасыз етілген. Қажеттілігі 1600 тонна болса, біз бүгінгі күні 700 тонна ғана шығарып отырмыз. Келесі жылы модернизациясы біткен соң, молочный совоз атты заводында 2500 тонна ірімшік шығаратын болады. Жаңа желі іске қосылғанда өңір нарығы ірімшікпен толығымен қамтамасыз етілмек. Дана Сәлімқызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.